деп айту керек. Осы енді Гүлнарлар асханада қалғаны енді осылардағы төртеуміз түгеліміз ғой. Содан тараған бүгінгі үрімбұтақ. Енді біз мынау күйеу бала, мынау келін деп бөлетін ондай әңгіме жоқ. Бәріміз бір әулеттен тараған үрімбұтақпыз. Ол енді көп жерлерде мынандай айтылады. Анау жиен деп айтады. Жиен емес, ол немере. Өлетін түгі жоқ. Қыздан да тараған немере, ұлдан да тараған немере. Сол себептен біз ондай мынау күйеу болмаса келінді бөліп атқан әңгіме жоқ. Осы бір әулет біз түсіне білген адамдарға. Бүгін сол Ержан мен Үмітжанның шаңырағында Ерболатпан Ботаның жайған дастархан деп атыр. Рахмет. Енді қазір мынау өзінің егемендігімізді алғаннан кейін көп адамдар айтып атады. Жаңа жыл тойлау дұрыс емес, анау мынау деп. Ол менің өзім, әркімнің өзінің мнениесі бар ғой, бірақ менің өзім ұғымым, бұл бір жыл бітіп, келесі жыл басталып жатыр. Ол бір үлкен бастама. Сол себептен жаңа жылда тойлауымыз керек. Бір-бірімізге жақсы тілек сөздерімізді айтуымыз керек. Міне, соған бүгін енді Алматыдан балалар келіп жатыр, Астанадан балалар келіп жатыр, өзіміздің Тараздың төңірегінде жиналып жатыр. Бүгін керемет жақсы. Енді ар жақтағы жүргендердің көбісі ескірер, ескірмес. Бірақ осы жерде отырған енді Айнұрға кетті. Айнұрға балалардың үлкен әпкер Айнұр отыр. Не, бұл орды ма? Мен соғыс белмесейші. Міне сол балалар өсіп жатыр. Кейінгі ұрпақ дейміз. Солардың бір-біріне араласып, туысқан болып, жақын екендерін біліп жүру керек. Туысқан екендерін сезініп жүру керек. Ол енді біз енді басқа бар ғой туысқандар, бірақ ең жақын ағайындар осы жерде отырған ағайындар. Мынау енді бауыр не тілейді? Бауыр ең бірінші басына амандығын тілейді, деннің саулығын тілейді, өсіп өнгенді тілейді, көбейгенді тілейді, бай, қуатты, дәулетті болғанды тілейді бауырға. Ол енді бауырдан ең дүниедегі қымбат бауырлар аман болғандығын, соларды өскендігін тілейді. Енді Құдайға тоба, өткен жыл тоба, өткен жылда өкпеміз жоқ. Әр семьяда, әр отбасыда жақсылықтар, қуаныштар өзінің болып жатыр. Әттеген-ай деген енді не жоқ, жыл жаман өтіп жатқан жоқ, жалпы жақсы өтіп жатыр. Тоба, әр семьяда алатын болсақ, тоба, мысалы, енді біздің семьяда Құдайға тоба, кішкентай бір нәрестелі болды, Жакобай. Енді Гүлнардың семьясында қасен үйленіп, дүниеге немере келіп, жақсылықтар болып жатыр, той болып жатыр. Надира кішкентайлы болып жатыр, тоба. Ержанның семьясында да Құдайға тоба, өсіп өніп, дүниеге нәресте келіп жатыр. Тірліктері жүріп жатыр. Биыл біраз жұмыс жасап, Үмітжан тірлік ашты. Енді соның куәсі болдық. Құдайға тоба, балалар тірлікке үйреніп жатыр, самый главный. Ол деген балаларды ең бірінші сол тірлікке, еңбекке үйрету ата-ананың парызы. Сондай жан серік жұмыс істеді. Мәулен жүрді, Ерболат енді бұрыннан тірліктің басында жүр ғой. Солардың жұмыс істегенін көріп қуанып жатыр.
оңай тірлік болған жоқ. Енді күннің ыстығында мен ұлтжанға шынын айту керек. Құдай барған сайын денсаулық тілеп кеттім. Енді сол денсаулық болсын, тірліктеріңіз ары қарай ержан денсаулық беріп жүре берсін. Өсіп беріңіздер. Құдайға тоба Айнұр да өз тірлігін жасап, кім екеуі, Абзал екеуі, Ерланман, Әсел әйтеуір Құдайға тоба өсіп өніп жатыр. Барлығы жақсылық болады. Ал енді Айшаның семьясында Құдайға тоба үлкен жаңалықтар болды. Келін келді, немере келді, құдалық той болды, жақсылықтар болды. Міне сондай енді Құда қаласа ары қарай жақсылықтар бола берсін. Биыл мамамыздың 85 жылдығын өткіздік. Бәріміз ауызбіршілікпен керемет той өтті деп біраз елдер артынан айтып атты. Действительно, оның барлығы, осының барлығы ауызбіршілікке байланысты, ынтымақ бірлікке байланысты. Ол ағайынға да байланысты, одан кейін барып мынау әрқайсымыз жан-жарларымызға да байланысты. Абысын тату болса ас көп дейді, ағайын тату болса ат көп дейді. Ол енді мен айтқан жоқпын, ол бұрыннан келе жатқан қазақтың сөзі. Соның барлығы татулықтың белгісі. Сол біраз кісілер сол анамыздың 85 жылдығында жаңағыдай қызығын қызғана да қарап кетті. Сол төлдегі анамыздың 95 жылдығын жасайық Құда қаласа. Анау бұрыннан айтып жүреді ғой, анасы бар адамдар қартаймайды деп. Қазір одан да жақсы сөз шықты. Баласы жақсы адамдар қартаймайды. Анаға бірінші балалардың сол жақсылығы керек. Солардың тату тәттілігі керек. Өсіп өнгені керек. Қандай мысалы күндер біраз ауырып еді, анамыз қалай? Неге Астанаға барып сол қызын қарап жатыр. Әр баласы ауырып қалса соған переживать етеді. Болмаса семьясында ұрыс керіс болып жататын болса, соған переживать етеді. Ана деген өте үлкен, сол анамыз міне біздің қызығымызды көрсін. Енді Ерландардың семьясында нәрестелі болды. Құдайға тоба өсіп өніп жатыр. Енді бұлай жеке-жеке алатын болсақ, әр отбасында да өзінің мынау енді Айканың семьясын алсақ, Айбектің семьясын алсақ, әйтеуір әрқайсысында өзінің бір жетістіктері бар. Тоба Қайыржан жұмыста ғой, біздің Қайыржан деген алтын осардағы мынау ешқайсының жоқшылығын білдірмейді. Ерекше атап өту керек Қайыржанды. Молодец. Келін де жақсы. Ал енді осы шаңырақта отырған біздің енді Боташкаман Ерболат айналайын. Әрдайым мен көп сөйлеп демеңдер. Мен енді осы жыл қорытындылап жатырмын қой. Сол себептен әркімнің өзін бәрін мақтауға лайықтысыңдар. Бірақ осы мен қара шаңырақта отырған Ерболатпен бота айналайын. Міне, жаныма шейін. Қазіргі уақытта шынын айту керек, ата-енеге қарап, енеге қарап, солардың бағын тауып отыратын келіндер өте аз. Бірақ соның сен бірісің, бірегейсің. Ерболат екеуің қазіргі премьерге алатын келіндерсің. Ержан айтады, маған сен келіндердің бетіне сүйетсің дейсің. Мен келіндерді жақсы көрсем неге? Қыздарым ғой бұлар менің. Мен келіндерді қыздарымдай көремін. Сол енді айналайын, өсіп өніңдер Ерболат жандарым. Деген тірліктерің бәрі оңға бассын. Осы біздің үлкен шаңырақтың түтінін түзетіп, ары қарай да осыларға қуанып келіп, қуанып кететіндей болайық. Оған да соған лайықтысыңдар екеуіңді. Ерболат та керемет жігіт. Енді осыдағы тірліктің, жұмыстың қасында Ерболат жүреді. Одан кейін ең көп ұрысатынымыз осы Ерболат дейші. Көп таяқ жейтінде, сөз естейтінде осы Ерболат. Бірақ бұның өзінің орнында бар, жөнінде бар. Енді кімге айтамыз? Ерболат, Қайыржан дейміз. Осылар міне. Тоба еш уақытта бір қабағын шытып, болмаса бір ренжіп, ондай не жоқ. Ол деген үлкен әр адамға біткен мінез. Айналайын, сен өсіп өн, Құда қаласа өсіп өнесің, ана үйдегі тірліктерің дұрыс болып, сол жұмыстарың дұрыс болсын.
Сол әйтеуір аман есен болыңдар. Құда қаласа соғып отқан тамдарында аман есен бітіріп, эстафетаны мәуленге ма, жөншіге ма биеріп, жақсылап. Ой, анау пысқан ол. Эстафетаны дұрыстап биеріп, Боташқа келіндерді дұрыстап үйретіп. Шықпай бір жыл қандарын ішіп үйретіп. Бұлай болады деп, енеге мамаға бұлай қарайды, папаға бұлай қарайды деп сөйтіп барып, сөйтіп кетуге ниеттіміз, соған тілектес. Мәуленде Құдайға толы өзінің жемісін жеп жатыр. Енді молодец, чемпион болып жатыр. Енді Құда қаласа мен өте үлкен ауыр спорттың түрін таңладым, бірақ енді мерекесін бер, денсаулыққа қара, бірінші байлық денсаулық сол денсаулық болсын. Жөншіден жігіт болып қалды молодец. Тұрсынхан Құда қаласа биыл оқуында жақсы, бітіріп врач болып кетсін. Соған тілеулесін. Мына бәрімізде отырған орнымыз жоғалмай, деніміз сау, басымыз аман болып, келешек жастарымыз біз мақтанатындай, біз қуанатындай жастар болсын. Мынау менің немерем, мынау менің балам, мынау менің қызым дейтін атап қойып орындар. Әулетімізде бірлік ынтымақ болсын. Мына келесі жылы басқа қыздарымызды биіктен көреміз. Жұмыстар жемісті болып, қатарымыз көбейе берсін. Ойлаған, армандаған келесі жыл мақсатымызға жетейік. Әр ой арман бар ғой, соны келесі жыл орындалсын. Ең бастысы Құдай денсаулық берсін. Басын амандығын берсін, бәле жаладан аулақ қылсын. Бәле қайда демеңдер, бәле басыңдар табанның астында. Ол қас қағым сәтте, даже машинаның өзінде де солай. Күнге әйтеуір қазір қиын уақыт қой, Құдай бәле жаладан сақтасын бәрімізді. Төрде анамыз отырып, біз осы балалардың қызығын бірге көрейік. Көп сөйлеп қойсам, айып етпеңіз. Кәрімдіктің белгісі шығар, бірақ ойындағы нәрсе. Рахмет. Ağırda Yercan, Uçan, денсаулық берсін. Бала шағаның қызығын көрсетсін. Ең басты байлық денсаулыққа қарайды.